Қайырлы кеш, 31 арнаның тікелей эфирінде информ бюро, сіздермен бірге Аида Боранбай. Күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Владислав Челых қыстақтан емес Лексуспен жүрген жерінен ұсталған ба? Жаяу жүргіншіні көлігімен қағып мерт қылған алматылық полицейге қандай жаза қолданылады? Қызылордада Конго Қырым безгегі тағы басталды ма? Осы және өзге де жаңалықтар алдағы жарты сағатта. Талдықорған гарнизонының әскери прокуратурасы көрсеткен айғақтар Арқан керген оқиғасымен Челых тергеуіне қатысты жаңа сұрақтар тудырып отыр. Әскери прокуратура 15 адамның өліміне орай көрсеткен заттардың арасында Талғат Сәрсенбаевтың неке сақинасы бар екенін айтқан. Алайда сақинаға орай толтырылған хаттамада неке жүзігі 311 нөмірлі Lexus автокөлігінен алынды, әрі оны Әсел Иманбаева таныды деп тайға таңба басқандай жазылған. Сонда Челых қыстақтағы төсек астынан емес Lexus мініп жүрген жерінде ұсталған ба? Әлде бұл оқиғаға қатысты өзге Lexus көлігі болған ба? Әскери прокуратурада, ішкі істер министрлігі де бұған қатысты түсініктеме беруге асығар емес. Талдықорғандық әскери прокурор Дастан Секенов Челыхтан алынған айғақ заттар ретінде капитан Кереевтің пистолетін, киімдерін көрсеткен және қылмысқа қатысты тағы бір айғақ ретінде мерт болған сарбаздың неке жүзігін жұртқа жария етті. Алайда сақинаның қайдан табылғаны туралы хаттамада оның Lexus көлігінен алынғаны жазылған. Бұған қоса Челых 4 маусым күні қыстақтан табылса, сақина 9 маусым күні заттай айғақ ретінде алынған. Осы түйткілді мәселеге қатысты Талдықорған әскери прокурорының орынбасары Абзал Байманов бастығының үшаралға кеткенін, ал Lexus туралы ел болашақта естейтінін жеткізді. Ал нақты мәліметті ішкі істер министрлігінен алуды сұрады. Ондағылар керісінше түсініктемені әскери прокуратура беруге тиіс дейді. Қазір тілшілеріміз істің анық-қанығын білумен айналысуда. Ал Челыхтың анасы ұлының өзімен кездескен уақытта құлағына «Мен мұны жасаған жоқпын» деп сыбырлағанын айтады. Бүгінгі күні бұл отбасы тәуелсіз адвокат жалдау үшін арнайы есеп шот ашып қойған. Айтуларынша қазірдің өзінде оларға алыс жақын шетелдерден көмек көрсеткісі келіп хабарласқандар көп. Мы когда с ним встретились, когда он меня обнял, он тихонечко мне так на ухо сказал: «Мам, я этого не делала». А при них он говорил то, что... Потому что они все стояли. Я знаю своего ребенка. Я знаю, когда он врет, а когда он правду говорит. Ал Арқан кергенде көз жұмған сарбаздың бірі Денис Рейдің анасы Татьяна Рей Павлодарда сенсациялық мәлімдеме жасады. Оның біреуінше жалғыз ұлы Денис Рей бір жерде жараланып, хал үстінде тірі жатыр. Билік өкілдері Арқан керген бекетінің шекарашылар ерлікпен қаза тапты деп мәлімдесе де, Денистің анасы оған о баста сенбеген. Мы обращались уже к 4 ясновидящим. Мен барған 4 экстрасенс ұлың тірі, ауыр жараланып бір жерде жатыр дейді. Менің жүрегім ұлым өлді дегенге сенбеп еді. Өздеріңіз ойлап көріңіздерші, бұдан соң мен қалай жер басып жүре аламын? Өтінемін, ұлымды табуға көмектесіңіздерші. Ол кешеден бері 4 көріпкелге барып бал аштырған. Олар бірін-бірі қайтылап ұлың тірі, бір жерде жараланып ауыр халде жатыр деп ананың ет жүрегін елжіретіп қойған. Ол аздай Астанадағы сот медициналық сараптама қызметкерлері 3 мәйіттің дәл кімге тиесілі екенін анықтай отыр. Осыдан соң қабырғасы қайысып қайғыға салынған Татьяна Рей мүлдем ресми органдарға сенбейді. Ал Астанада жекеменшік жері өртеніп, бір отбасының 3 баласы тілсіз жаудың құрбаны болды. Тағы бір 4 жастағы қызға естиіп, күйік жарақаттарымен ауруханаға жеткізілген. 3 бірдей баласынан айырылған ата-ана болған жайтқа әлі сенер-сенбесін білмей қайғыдан қара жамылып отыр. Өрт күндізгі сағат 4-тер шамасында болған. Анасы балаларын қараусыз қалдырып жұмысқа кеткен. Өрт сөндірушілерді жергілікті тұрғындар шақыртыпты, бірақ жалын шарпыған, үйге кіру мүмкін болмаған. Отты 2 сағаттан кейін ауыздықтаған мамандар 3 баланың мәйітін бір бөлмеден тапты. Тек түтіннен тұншыққан 4 жастағы қыз ғана аман қалған. Жұмысынан кешкісін оралған ата-ана қас-қағым сәтте 3 бірдей баласынан айырылып қалғанына әлі сенер емес. Было установлено, что өрт шыққанда балалардың ата-анасы үйде болмаған, бүлдіршіндерін қараусыз қалдырып кетіпті. Алдын ала болжам бойынша олар байқамай бірдеңені тұтатып алғанға ұқсайды. Арты осындай қайғылы жағдаймен аяқталды. Ал Қызылордада 28 жастағы азамат қырымғанды безгегімен аурухана төсегіне таңылды. Биылғы жылы маусым басталмай жатып ақ көгала дертімен 4 азамат тіркелсе, 8 маусым күні 84 жылы туған Жаңақорған ауданының тұрғыны облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына қырымғанды безгегі деген күдікпен жеткізілген болатын. 11 маусым күні дәрігерлер кеңесі осы диагнозды растады.
Бүгінгі күні науқастың жағдайы нашар. Биылғы көктемнің басы жылы басталуы кенелердің ерте оянуына түрткі болса, жаз айының салқын болуы оларды ыстыққа ұйықтап кетуіне кері әсерін тигізіп отыр. Сондықтан Қырымқанды безгегінің алдын алып, кенелерді улап, залалсыздандыруға бөлінген 109 миллион теңгенің әзірге қауқары болмай тұр. Бүгінгі күні бір Жаңақорған ауданынан ғана 4 адам осындай күдікпен аудандық ауруханаға жатқызылған. Олардың екеуі Машбек ауылынан, қалған үшеуі Үзгент ауылы мен Жаңақорған кентінің өзінен. Жаңақорған ауданынан 4 қан үлгісі келді, жеткізілді. Сол қандарды біз қазір зерттеу жұмысын жалғастырып жатырмыз. Бұл зерттеулер біздің иммуноферментный анализаторда жүргізіледі. Ал Өскеменде жас жігіт жеткіншекті құтқарамын деп өзі суға кетіп қалды. Биыл шомылу маусымы басталғаннан бері адам өліммен аяқталған. Бұл осымен 6-шы жағдай. Өңірде суға кеткендер саны жыл өткен сайын көбейіп барады. Жергілікті мамандар Өскеменнің маңындағы жағажайларда суға шомылу қауіпке айналды деп дабыл қағып отыр. Жағажайға жарымаған жұрт рұқсат етілмейтін қауіпті аймақтарға шомылуын содан да қояр емес. Оның үстіне мамандар бұл аймақты химиялық құрам бойынша ластанған сулардың қатарына жатады деген қорытынды шығарыпты биыл. Жұқпалы аурулар тарап кете ме деп алаңдаулы. Қала маңындағы барлық жағажайлар әуел баста ұстанғанын қолында, тістегеннің аузында кеткен. Прокурорлар енді жағажайға немқұрайлы қараған иелердің құжаттарын қайтарып алмақшы. Яғни бұдан былай құтқарушы жоқ жағажайларда шомылуға тыйым салынбақ. Бұл тұрғындарға демалатын орын қалмайды деген сөз. Сондықтан бүгінгі біздің халықты жәнегі Өскемен қаласының адамдарына біз қатаң ережелерді сақтауға сұраймыз. Алматыда полиция қызметкерінің қатысуымен қатарынан 2 бірдей жол көлік апаты тіркелді. Бүгін таңғы сағат 4 шамасында болған апатта Әуезов аудандық ішкі істер басқармасының қызметкері жаяу жүргіншіні қағып, ауыр жол апаты салдарынан ер адам қайтыс болған. Ал тағы бір оқыс оқиға керісінше қызметтік көлікте болған капитанды жүргізуші әйел көлігімен қаққан кезде тіркеліпті. Айта кету керек, бұл жыл басынан бері полиция қызметкерінің қатысуымен болған алғашқы жол көлік апаты. Жаяу жүргіншіні жан тәсілім еткен жол көлік апаты таңғы 4 шамасында тіркелген. Көпшіліктің жағасын ұстатқан оқыс оқиға Алматыдағы Әуезов аудандық ішкі істер басқармасы майорының қатысуымен болғаны да көп ұзамай анықталды. Солтүстік айналма жолының бойында Нексия маркалы қызметтік көлігімен келе жатқан тәртіп сақшысы жаяу жүргіншінің тыйым салынған жерден жолды қиып өтпек болғанын айтқан. Қылмыстық кодекспен көзделетін қылмыс болып табылады. 296 бабының 2-ші тармағы. Бұл бап бойынша 3 жылдан аса мерзімде бас бостандығынан айыру мерзімі көзделген. Дегенмен ол соттың құзырындағы мәселе. Тағы бір жол көлік апаты керісінше капитанның денсаулығына нұқсан келуімен аяқталған. Бағдаршамның қызыл жанғанын байқамай ағаттық жіберген азаматша Мәжбиев мінген жол полициясы басқармасына қарасты көлікті соғып, салдарынан полиция қызметкері ауыр жарақат алған. Мен өз кінәмді мойындаймын, жағдайды түсініп тұрмын. Бір адамның өліміне әкеп соққан жол көлік апатына кінәлі адамның тиісті деңгейде жазасын алуы тек сот шешімінен соң белгілі болмақ. Ал жол ережесіне салғырттық танытып, өзге көлік жүргізушінің денсаулығына зиян келтірген азаматшаның қылмыстық не әкімшілік жазаға тартылатыны әзірге белгісіз. Лимар Салих, Ернар Құсайынов, Азамат Жанаспаев, Информбюро, Алматы. Шетелдегі жанжал жалғасуда. Алматы іргесіндегі ауылдарға адам таситын автобус жүргізушілері бүгін тағы да бас көтерді. Наразы топ жедел жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне сенімсіздік танытып отыр. Айтуларынша, мекеме басшылығы автобусты жалға алған ағайынның ақысын жеп отырғанға ұқсайды. Ал қарсы тараптың айтар уәжі басқа. Бодандықтан ада тәуелсіз елде еркімізден құлдықта жүрміз. Қанауыш топ жедел жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылары. Құлдықтан құтылудың жалғыз жолы бар. 5 жылдан бергі маңдайтер адалақымызбен төлеп келген ақшамызды тағы да сол жеделдіктерге жеуге беру. Осылай деп арзарманын айтқан автобус жүргізушілері бүгін тағы да бас көтерді. Тағы да талаптарын тілшілермен бөлісіп, бұған дейін де сөйткен. Бірақ бір қызығы мекеме басшылығы наразы топ мәселесін реттеудің орнына Информбюроға шағымданушы топтың үстінен сотқа арыз түсірген көрінеді. Амалы таусылған топ тағы да арыз арманын арнаға айтумен ғана шектелді. 5 жылға деп алынған, 5 жылдан асып кетті. Ол договорды бұзып, басқа договорды оның жайтет қол қойдырды. Қазір енді ол договорды күні бітіп, тағы басқа договор жасап, оған қол қойдырып алды. Қанау пашты. Енді біз сонда бізде семья жоқ. Бармаған жеріміз жоқ. Бізді естіп бәріне де бар. Департаментке де барды, қана нелердің түгеліне барды. Ертең төлемесең біз шығармайды.
Ай сайын 140 мың теңге жалқының құятын қожайындар автобус бұзылып қалса да айыпты болып қалатынын айтып қапалы. Яғни жолаушы тасымалдамай тұралап қалса да күніне 5 мың теңгеден өткізуге міндетті. Төленбесе талап банктегідей өсім өсіп кететін көрінеді. Халық қанаудан қажыған. Түрмеге отырғызамыз. Сенің крышаң, сен дейді бүкіл дейді, немене дейді маған? Немене дейді? Общак ұстайды екесін дейді. Метем ол не? Түрмедегі кісілерді жауап берсін сол сөздеріне. Автопарк басшылығы жұмысшылар айтқан айыппен келіспейді. Қанша рет өзгеріске түссе де келісім шарт негізінде жұмыс жасап жатырмыз деген атқарушы директордың жүргізушілерінен жасыратын несі барын қайдам, журналистермен жеке жүздескісі келетін кейіп танытты. Сөйлесейікші, отырып сөйлесейікші, мен ішіне кірейік контораға. Жоқ, бізге комментарий. Комментарий керек. Оны бар ғой, бәрінеге келісім шарт болған. Келісім шарт болғанда ол бір жылға дейін болған. Ол келісім шартының ішінде жазылған несі, жазылған несі, срок келісім шарт біткен соң, содан кейін мәшинені өз еркіндігімен келісім бағамен алуға, содан келісім баға келіспесе, значит, ана договор, ол тағы бір жыл ұзартылады деген. Бастық айтқан уәжді жүргізушілер түгілі бізде жете түсіне алмадық. Атқарушы директордың жиі айтқан келісім шарт құжатын наразы топ қолымызға ұстап көрмедік деп отыр. Ирина Саветжанов, Думан Сүлейменов, Информбюро, 31-ші арна, Алматы облысынан. Информбюроның екінші жартысынан көретіндеріңіз. Атырау облысының тұрғындары арманға айналған ауыз суға қалай қол жеткізді? Евро 2012-ның сенсациялық жаңалықтары қандай? Арнамыздан алыстамаңыздар. Хабарымызды жалғастырамыз. Атырау облысының тұрғындары арманға айналған ауыз суға қол жеткізді. Индер ауданының бірнеше жылдан бері сусыз отырған тұрғындары бұған дейін арнайы көлік таситын тіршілік нәрін ішіп келген. Жағдай ауыз су мемлекеттік бағдарламасына бөлінген бюджет қаржысының қолды болған соң анықталғаннан соң су құбырларының дұрыс орнатылғанына көз жеткізу үшін өңірді облыс әкімінің өзі аралап шыққанда ғана реттелген. Индер аудан орталығының тұрғындары 10 жылдан бері шөл далада тұрып келгенде күй кешкен. Бұған дейін азаматтар арнайы су таситын көліктен қымбат бағаға су сатып алып ішіп келгенді. Тіпті ауылдықтар судың жоқтығынан соңғы рет қашан бау-бақша баптағандарын да ұмыта бастапты. Тек биыл ғана ауыз су мемлекеттік бағдарламасы өңірге жетіп, индерборлықтарға сорғыш тартылып, су тазартатын құрылғы тазаланып берілген. Тіпті көп ұзамай су сақтайтын қоймада салынғанды. Биыл енді су жүрген арқасында сарбағымыз кішкене көгалдан жеміс-жидек көріп тұрсыңдар ғой бәрі. Қалай енді көркейіп шығып жатқан. Биыл енді ризамыз су бағыты осылай келген. Облыс әкімінің сөзінше жақын арада таяу маңдағы тағы 7 ауылға су құбырлары тартылмақ. Поселок су құбырларын бәрін жүргізіп болдық. Енді сол су құбырларын бәрін аудан әкімі өзі мойнына алып, сенімгерлікке беріп, осы бастаған жұмыстары қарай бітіру керек. Рахмет. Бәрі жетіп тұр, қаражаттың бәрі толықтай қаралып тұр. Тек қана сумен емес, бүткілімнен көріп отырсам, жолдан келе жатырмын, елді мекендердің бәріне жол жүргізіліп жатыр, су құбырлар жүргізіліп жатыр. Келесі жылдың ортасына дейін Индер ауданы 100% сумен қамтамасыз етеді. Тек қана жай бұрынғыдай көше-көшеге жүргізіп бермейді, үйге дейін кіргізіп береміз. Сондай-ақ ауданға арнайы сапармен келген облыс басшысына Бұқара ескі үйдің қиындықтарын жеткізді. Бергер Исқалиев келер жылы барлық көпқабатты үйлердің жағдайы жақсартатынын айтты. Әкім бірден күзде қолданысқа берілетін жаңа мектеп құрылысында бақылап қайтты. Лимар Салек, Гүлбадан Назбенова, Азамат Жанаспаев, Информбюро, Атырау облысы. Тастанды бала туғандарын іздейді. 3 жасында ақыл есі кем мүгедек балалардың үйіне тапсырылған Қызылордалық Ғалымжан қазір 19 жаста. Кәмелетке толып денсаулығы нығайып, ақыл есі жетілген жасөспірім енді туыстарымен табысуды армандайды. Сенің анаң алтын, менің анам алтын, құлпыра бер қарымдасын, аман болып жалпын. Есін білер-білместен тағдырдың талқысына түскен тастанды бала осылай ән айтып сағынышын басады. Қаншама жылдан бері ыстық ұясын арманында аялап, қиялында құрметтеп өскен ол бүгінде азамат болғанда анасымен бауырларына қауышқысы келеді. Өзім туған туыс бауырларымды, туған туыс жарандарымды тауып, солармен қарым-қатынаста араласқым келеді. Солармен бір отбасы мүшесі болғым келеді. Ғалымжан Қармақшы ауданының Құлақдария ауылының тумасы деген болжам бар. Кәмелетке толғасын барар жері басар тауы жоқ. Ғалымжан амалсыз қарттар мен мүгедектерге арналған интернат үйін паналауға мәжбүр. Жақын танитын ағайындары, жақын жекжаттары, бұрын ата-анасын танитындары болса, хабарласады ғой деген ойдамыз. Осы бізбен хабарласа, осы интернатқа келсе, Ғалымжан біздің осы арада.
Ғалымжан Алладан медет сұрап 5 уақыт намазын да қаза қылмайды. Сәждеге әр жығылған сайын анасына, бауырларына жолықтырып қуанышқа бөленуін тілейді. Қоғамдық жұмысқа да белсене араласады. Тәртібі үлгілі, өзі өнерпаз. Ал жетімдіктің қандай болатын жан жүрегімен, бар болмысымен сезінген ол тірідей жетімдікті дос түгілі дұшпанына тілемейтінін айтады. Балдарыңызды тастап кетпеңіздер, балдарыңызды жылатып, зар қақсатып кетпеңіздер, жетім балдарды көбейтпеңіздер. Жетімдер мен мүгедектерге мемлекет қамқорлығы ерекше. Алайда баланың анашым деген бір ауыз сөзіне бар тіршілік тіреліп тұр. Жәния Өсерқұл, Тілегенбек Арыстанов, Қайрат Әкімбаев, Информбюро, Қызылорда облысы. Жұмсақ орынтақтарынан жалқан шенеуніктер арасында өнер шығарып, өзге қырынан танылу сәнге айналып барады. Ақжағалардың бірі әншілермен бақтыласса, енді бірі кино түсіруге құмартып жүр. Бұл өзін-өзі тағы бір мәте жарнамалау әдісі ме, әлде тұла бойы жарып шыққан нағыз өнер ұшқыны ма? Жанар Жолтаева толығырақ. Бүгін Алматыдағы саяси шешімдер институтында режиссер Ермек Тұрсыновтың «Шал» атты жаңа картинасының жабық көрсетілімі өтті. Туынды Эрнест Хемингуэйдің «Шал мен теңіз» повесінің желісі бойынша түсірілген. 2 сағатқа жалғасқан фильмнің желісі бойынша малайдаған ақсақал қалың тұманда бір тобыр қасқырмен жалғыз айқасып, ақыры жеңіп шығады. Бір ескеретіні картинаны жасау идеясы мәжіліс депутаты Мәулен Әшімбаевқа тиесілі екен. Әдебиетші әкесі Сағат Әшімбаевтан дарыған талап шығар деп түйдік. Бұл киноны мен біреулерге ұнау үшін ана жаққа барып, шетке барып, жүлде алу үшін жасалған жоқ. Егер ал күзге таман, егер бәрі дұрыс болып жатса, біз бұл киноны бірнеше фестивальдерге қатыстырайын деп жатырмыз, сондай жоспарларымыз бар. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылы ғана жарыққа шыққан режиссер Эльдор Оразбаевтың «Афалина секірісі» туындысының сценарий авторы да қазіргі қорғаныс министрі Әділбек Жақсыбеков болған еді. Парламенттің бұрынғы құрамында болған Бақыт Сыздықова да өнерден кенде емес. Ол би билеу, ән айту қабілеттерін бірнеше рет көрсетіп, жұрттың бәрін таңырқатқан болатын. Ой, для меня лишь бой, примадонна. Ой, раненой душой, примадонна. Әділет партиясының бұрынғы төрағасы Мақсұт Нәрікбаев та қара жорғаны бүкіл Қазақстан болып билеуге шақырған. Буын биін өзі де шебер орындайтын, ел алдында талай рет дәлелдеген болатын. Әйтсе де өнерге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Ренат Абылхаиров, Информбюро, 31 арна. Ал енді спорт жаңалықтары. Евро 2012 турнирінің кезекті күні Украина жанкүйерлері зор қуанышқа кенелді. Атаңызға айналған ардагер шабуылшы Андрей Шевченко соққан қос топтың арқасында турнир қожайындары Швецияны тізе бүктірді. Ал Англия мен Франция құрамалары арасындағы ойында жеңімпаз анықталмады. Барша Украина тағатсыздана күткен тарихи сәт орын алды. Олардың құрамалары бірінші рет Еуро турнирге қатысып, алғашқы ойында толағай табысқа кенелді. Мақтаулы Швециямен кездесу өткізген Олег Блохин командасы деңгейлі ойын көрсетті деуге келмейді. Әйтсе де олардың қатарынан матч тағдырын шеше алатын ойыншы табылды. Қартаймайтын Шевченко ұлт абыройын сақтады. Шведтер 52-ші минутта Златан Ибрагимовичтің көмегімен есепті алға шыққан болатын. Ал арада небәрі 3 минут өткенде Шева басымен тура соққы жасап, таразы басын теңестірді. 61-ші минут өтіп жатқанда Сүрмерген сәтті соққысын тағы бір қайталап, Украина құрамасын алға да шығара білді. Осы нәтиже матч соңына дейін сақталып, Блохин командасы тарихи жеңісін тіркеді. Олимпиялық стадионда бұл күні ине шаншар жер болмады. Нәтижесінде көптеген жанкүйерлер матчты Киев орталығында орналасқан фан аймақтан тамашалады. Матч соңында жергілікті жанкүйерлер бақыттан бастар айналса, швед табынушыларының түріне қарау аянышты еді. Д тобындағы тағы бір ойын Донецк қаласындағы супер заманауи Донбасс аренада ойналды. Француздар топтағы басты қарсыластар ағылшындармен бақ сынасты. Бұл турнирдегі бірінші матчтары болғандықтан қос тарапта ашылып өнер көрсете алмады. Әйтсе де жанкүйерлерді голсыз қалдырған жоқ. Матчтың 30-ші минутында ағылшындар есеп ашты. Стивен Джеррардтың айбаланға көтерген добынан кейін Джолиан Лескот баспен тура соққы жасады. Ал француздар араға 9 минут салып Самир Насридің шире тепкен соққысымен таразы басын теңестірді. Екінші 45 минутта есеп ашылған жоқ. Бірінші турдан кейін Д тобында Украина көш бастады. Француздар мен ағылшындар олардың артын ала келеді. Шведтер топтың аутсайдері.
Бүгін Еуро 2012-де топтық кезеңнің екінші туры басталады. А тобында өнер көрсететін Польша құрамасы ресейліктермен бақ сынасады. Алғашқы ойында гректермен ұпай бөліскен Франсишек Смуда командасына енді шегінерге жол қалмады. Кезекті жеңіліс оларды турнирмен қоштастыру әбден мүмкін. Команда бірінші матчта жіберген қателіктерді ескерді. Енді жігіттер бар қайраттарын алдағы матчқа салғалы отыр. Қарсылас өте мықты, біз оларды сыйлаймыз айтса де, алдағы ойында біз жеңіске жетеміз деп сенемін. Ал ресейліктердің көңіл күйлері жақсы. Чехтарды сенім тұтқан Дик Адвокат шәкірттері бүгінгі матчта да толыққанды 3 ұпай алуға ынталы. Егер осылай болған жағдайда олар бірінші болып ширек финалға қадам басады. Сәуегейлер де ресейліктердің үстемдіктерін жасырмауда. Қарсылас осал емес, олар өз отандарында ойнауда. Оның үстіне жағдайлар қиын. Әйтсе де бұл мәселелер біздің басты ауыртпайды. Негізгі мақсатымыз топтық кезеңдегі 3 ойында да ұту. Бұл ретте аянып қалар жай жоқ. Бүгін бұдан басқа Чехия мен Грекия арасындағы матчта ойналады. Бұл да бір жанталасқа толы ойын болғалы тұр. Еуропа чемпионаттарындағы жеңістің дәмін білетін қос ұжым Ворцлав қаласында жолығады. Қай тарап жеңіске жетсе де келесі айналымға өте қоймайды. Өйткені бірінші турда жоғалтқан ұпайлардың сызаты білінер сәті осы. Чехтарды жеңіліс мезгілінен бұрын үйлеріне қайтарса, гректердің тағдыры соңғы турда ғана шешілмек. Ержан Көшкімбаев, Информбюро. Ал бүгінге келіп түскен ақпараттар лек осындай, алда жарнама және ауа райы мәліметі. Одан әрі Информбюроның орысша нұсқасын көріңіздер. Айдан аман, жылдан есен болайық.